армысыз көрермен, бірінші қарағанды телеарнасында жаналықтар студияда Айжарқын Аспандиярқызы. Алдымен аңдатпа көріңіз. Облыс әкімі Женіс Қасымбек Теміртау қаласына жұмыс сапары барысында шаһардың алдағы жылыту маусымына дайындығын тексеріп қайтты. Қарағанды облысында 3-ші күн электр станциясы іске қосылды. 125 гектар аумаққа 150 мың күн панелі қойылған. Төтенше жағдайлар департаменті өңірдегі көп балалы отбасыларға ыстың және газдың мөлшерін анықтайтын датчиктерді тегін орнатып берді. Теміртауда жана 7-ші қазандық пайда болады. Мамандар бұл жылы тапшылығының мәселесін шешпек деп отыр. Облыс әкімі Женіс Қасымбек шаһардың жылыту маусымына дайынды қалай жүріп жатқанын өзі тексеріп қайтты. Сондай-ақ жұмыс сапары барысында әлеуметтік нысандардың құрылысында аралады. Қазіргі таңда Теміртауда 1163 көп қабатты үйдің 947-сі жылу беру маусымына толық дайын. Алдағы күндері тағы 20 үй қосылады. Дайындық барысы кестеге сай жүріп жатқан көз жеткізу үшін Женіс Қасымбек Қарағанды ГРЭС бірге барды. Биыл кәсіпорын 600 миллион теңгеге жөндеу жұмыстарын жүргізген. Аймақ басшысы инвестициялық саясатты қайта қарауға кеңес берді. Сөзінше бұл жұмсалған сома жеткіліксіз. ГРЭС бойынша да біраз мәселе бар. Әрине, бұл кәсіпорынның перспективасы аз. Әрі қарай не істеу керектігін ойлану керек. Басшылық осында отыр. Ал 2-ші жылу электр станциясында нөмір 5-ші және 6-ші қазандықтарында күрделі жөндеу жұмыстары аяқталған. Нөмірі 4-ші қазандықтың бітеу арматурасымен қызу беті ауыстырылса, нөмір 3-те турбина ретке келтірілді. Кейбір нысандарда жөндеу жұмыстары әлі де жалғасуда. Мұнда болашақта жаңа орталық қазандығы салынбақшы. Оның орны да белгіленіп қойыпты. Мамандардың пікірінше, бұл жылу тапшылығының көп жылғы мәселесін шешуге мүмкіндік береді. 1-ші қазаннан бастап жылу қосылады. Әрине, ең бірінші жауапкершілік шаһар әкімінде болады. Бүгін 2-ші жылу электр орталығында болдық. Онда 7-ші қазандық бойынша жұмыстар басталды. Сондай-ақ 1-ші қазандықты ауыстыру бойынша да жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бұл жұмыстар оң нәтижеге ие. Бұдан бөлек Женіс Қасымбек қала кәсіпорындарының басшыларымен кеңес өткізді. Онда қызметкерлердің жалақысын көтеру маңыздылығы мен медициналық сақтандыру қорына міндетті аударымдарының қажеттілігі туралы сөз болды. Сондай-ақ ArcelorMittal Теміртау металлургиялық комбинатын газға көшіру керек сынды ұсыныстар айтылды. Кәсіпорын басшысының сөзінше, күніне миллион текше метрге дейін көгілдір отын қажет болады. Ол үшін Қазақстан үкіметі ArcelorMittal Теміртау Европалық қайта құру және даму банк арасында шарт жасасу керек. Бұл өте қызықты ұсыныс. Сіз сұраған көлем өте үлкен. Бізге нақты есептер қажет. Бұл қауіпсіздік пен экологияны және жаңғыртуды қозғайтын маңызды мәселелердің бірі. Сондай-ақ жұмыс сапары барысында облыс әкімі жаңа емхана мен дене шынықтыру сауықтыру кешенін аралады. 20 мың адамға шақталған медициналық орталық қараша айында ашылады деп жоспарланған. Жаңа емхананың аяқталуына жақын қалды. Дене шынықтыру сауықтыру кешені өз құрылысын бастады. Инженерлік желіні өткізу бойынша кепілдік хатын береміз және қаржылай қолдауға дайынбыз. Сондай-ақ балабақша құрылысын тездетуді сұраймын. Ал 320 орындық көрермендер залы бар дене шынықтыру сауықтыру кешені қолданысқа келесі жылы берілмек. Бұл екі нысан елбасының тапсырмасы бойынша ArcelorMittal Теміртау компаниясының қаржысы есебінен салынуда. Айжарқын Сисен, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында 3-ші күн электр станциясы іске қосылды. 125 гектар аумаққа 150 мың күн панелі қойылған. Жоба шетелдік инвестициялар арқылы шет аудандағы Ағадыр кентінде жүзеге асырылып отыр. Қазақстанның энергетикалық кешені тоқ көзінің тағы бір нысанымен толықты. Күн электр станциясын салу шетелдік инвестициялар арқылы Ағадыр кентінде жүзеге асып отыр. 125 гектар жерге 150 мың күн панелі қойылған. Бұл станцияның қуаты 50 мегаватқа дейін жетеді. Бүгінде Қарағанды облысы жаңартылған энергия көздерін енгізу бойынша көшбасшы өңірге айналып үлгерді. Осы жылдың ақпан айында енді бастаған электростанция бүгін ресми қосылды. 50 мегаваттық электростанция, өзіңіз білетіндей, биылғы осы Қарағанды қосылып атқан 3-ші күн электростанциясы. Осы Ағадырды қосқанда енді Қарағанды облысы жалпы 190 мегаватт күн
электростанцияларынан мощности берет. Оған қоса кеше ғана келістік осы станциясын қуаттылығын келесі жылы артыратын боламыз. Тағы қосымша 26 мегаватт қосылатын болды. Жобаға салынған жеке инвестициялардың көлемі 55 миллион евроны құрайды. Мұнда 20 маман қызмет көрсететін болады. Ағымдағы жылдың басында Қарағанды облысы европалық инвесторлармен баламалы энергетиканы дамыту жөнінде меморандум жасасқан еді. Бұл құжат болашақта тағы 500 мегаватт күн энергиясына қол жеткізеді және 500 миллион евро тікелей шетелдік инвестицияларды таратуға мүмкіндік тудырады. Инвесторлар өңірдегі жобаларды іске асыруға одан әрі қатысуға Бұл біздің Қарағанды облысында іске қосып отырған екінші күн электр стансамыз. Бүгінде күн фермасының өнімділігі сағатына 25 мегаватт энергияны құрайды. Аталмыш жобалар неміс инвесторлары, облыс әкімдік және Қазақ Инвест акционерлік қоғамы бірлескен жұмысының арқасында мүмкін болып отыр. Еске сала кетсе, Қарағанды облысында Саран мен Гүлшат кентінде екі күн электр станциясы жұмыс істеуде. Енді барлық үш қуат көзі 200 мегаваттқа дейін жасыл энергия бере алады. Ажырқын Сейсен, Дастан Шайнин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жылу маусымында басталуға аз уақыт қалды. Осыған орай облыстық төтенше жағдайлар департаменті өрт қауіпсіздігін сақтау мақсатында тұрғындарға жаппай түсіндіру жұмыстарын жүргізуде. Қыркүйек айында департамент өңірдегі көпбалалы отбасыларға ыстың және газдың мөлшерін анықтайтын датчиктерді тегін орнатып берген. Мұндай құралдар бөлмеде газ мөлшерден тыс көп бөлінгенде автоматты түрде дабыл қағып ескерту жасайды. Қала тұрғыны Малюченконың отбасында 5 бала бар. Өткенде ғана жоспарлы тексеріс барысында төтеншеліктер олардың үйіне келген. Мамандар онда отбасы мүшелеріне иісті газдың датчик жайында түсіндіріп, техникалық қауіпсіздікті сақтау буклетін беріп кеткен. Жерей пешпен жылтылады. Сондықтан газдың мөлшерін анықтайтын құралдар осындай үйлерге керек. Спросил у них, мне сказали: "Да, устанавливаем". Үйге келген мамандардан сұрадым, олар ет датчиктерді орнатамыз деді, уәде беріп кетті. Хабарласып едім, келді орнатты. Ең бастысы қауіпсіздік, бізге балалардың амандығы керек. Өрт қауіпсіздігін сақтау айлығы тамыздың 15-нен 42-тің 15-не дейін жалғасқан. Осы уақыт ішінде 166 үйге тегін газ датчигі қойылды, сонымен қатар айлық кезінде халыққа түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Халықтың әлеуметтік осал топтарының тұрғын үйлеріне комиссиялар бару ойымдастырылды. Айлық барысында 8 мыңнан астам аралау жүргізілді. Оның барысында өрт қауіпсіздігі шаралары туралы 27 мыңнан астам азаматқа нұсқау берілді. 33,5 мың үгіт материалдары таратылды. 2018 жылдың жылу маусымы басталғанда бері көпбалалы отбасылар мен жалғыз тұратын зейнеткерлер және мүгедектерге 970 ыс пен газға арналған датчиктер орнатылған. Жаңабек Нар, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда жалпы облыстық диктанттың екінші қорытынды кезең өтті. Латын графикасына негізделген шара Қазақстан халқының тілдері күніне орайластырылған. Оған аймағымыздың аудан мен қалаларынан іріктелініп алынған 200 адам қатысып, жаңа әліпбиге қатысты сауаттылықтарын тағы бір мәрте тексерді. Мұнда алдыңғы кезеңнен үздік бағаға жазып шыққандар жиналып отыр. Сағат таңғы 9:30 залда мүлгіген тыныштық орнап тұр. Тек мәтінді қатысушылар аудио жазба арқылы тыңдап жазуда. Солардың қатарында Ақтоғай ауданы экономика және қаржы бөлімі басшысының орынбасары Нұрсана Медеубек те бар. Сөзінше латын графикасын үйренуге небәрі жарты сағаты кеткен. Дегенмен қиыншылық тудырған тұстары барын да жасырмады. Кейбір әріптердің жоқ екенін байқадым негізі. Оборотный е экскаватор деген келетін, соны қалай жазу керек дегенде ой болды. Енді кішкене арасында түзететін жерлері бар, енді ол уақыт өте келе түзеледі деп ойлаймын. Жалпы осы латын әліпбиінің енгізіп жатқаны жан жақ негізі дұрыс деп ойлаймын, өйткені жан жақты халық арасында жаңағы бір бірімізді ұғыну үшін, бір біріміздің тілімізді білу үшін зор үлесі бар деп ойлаймын.
Жалпы облыстық диктантқа аймағымыздың аудан мен қалаларынан 15 жастан асқан 200 адам қатысты. Ал 30 минутқа созылған диктант жұмыстың тақырыбы ұлттық теңге болды. Шараның мақсаты жаңа қазақ әліпбиін барынша насихаттау. Латын негізді қазақ әліпбиін тәжірибеде еркін меңгеру болып табылады. Енді қатысушылардың жұмысын 20 адамнан құралған арнай комиссия мүшелері тексеріп бағалайтын болады. Жалпы 20 адам тексереді, соның ішінен ең үздіктерін анықтағаннан кейін барып, тағы 5 адамнан тұратын комиссия мүшесі ішінен үздіктерін анықтап алады. Орфографиялық қатесіне, емле қатесіне, жаңағы жазу әдемілігіне, сосын барып латын әліпбиінің емле ережесін қаншалықты жақсы меңгергендігін анықтайтын диктант болады. Шара соңында барлық қатысушылар алғыс хаттармен марапатталды, ал үздік деген 28 үміткер таңдалынып, ақшалай сыйлыққа ие болды. Еске сала кетсек, 17 қыркүйек күні облыс бойынша жаппай диктанттың бірінші кезеңі ұйымдастырылған болатын. Оған 20 мыңға жуық адам қатысқан еді. Әжірқын Сисен, Аман Қожанов, Дастан Шайнин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахарымызда Кеймикас республикалық байқа өтті. Бұл жаңа форматта ұйымдастырылған сайыс еліміздің әр түкпірінен жиналған кешілермен тоғысты. Аталмыш шарада Нұрсұлтан, Көкшетау, Алматы және Қарағанды қалаларынан барлығы 8 өнерпаз бақ сынасты. Жоба жастар жылына орай рухани жаңғыру бағдарламасын жүзеге асыру аясында ұйымдастырылды. Осылайша күйін күмбірлете жөнелген қарағандылық Жансұлтан байқаудың шымылдырығын ашты. 7 жыл домбыраны жанына серік еткен күйші өз тәжірибесін өскелен ұрпақпен бөлісуде. Бүгінде Қасым Аманжолов атындағы мектепте шәкірт тәрбиелеп жүрген ұлағатты ұстаз. Айтуынша аталмыш байқауларға алғаш рет қатысып отыр. Өзім бұл байқауды жақында анық білдім. Осындай күй микс атты байқау бірінші рет болып тұр деп естідім. Байқауда еліміздің әр өңірінен 18-28 жас аралығындағы күйшілер бақ сынасты. Шараны Қарағанды облысы жастар ресурстық орталығы ұйымдастырып отыр. Басты мақсат жастар арасында дәстүрлі қазақ күйін заманауи музыкалық үрдіспен қайта жаңғырту болып табылады. Жоба ұйымдастырушылары өскелен ұрпаққа күйді де тыңдауға болатынын осы байқау арқылы жеткізсек дейді. Осы домбыра ұлттық нақышы жақсы дамыса, және де жастар қазір көп дегенде музыканы тыңдайды, шетелдің музыкасын, заманауи музыкасын, бірақ осы күйді де тыңдауға болатын, соны дәріптеу болып саналады. Және де біздің жастардан сұрайтынымыз, осы звоноққа келсе де әртүрлі музыка емес, осы осында қазақтың күйін қойса, нұр үстіне нұр болады, осы мақсатты ұйымдастырады. Қазылар алқасының шешімімен бас жүлдені қарағандылық Тарлан тобы иеленді. Сондай-ақ, бірінші орын Нұрсұлтан қаласынан Темірлан Олжабай мен Ернат Наурыз дуэті. Екінші орын бас қаламыздан Бақытжан Желдербаев және Мақсат Қасанов дуэті. Үшінші орын Жанарқа ауданының күйшісі Уәлихан Шекімовке бұйырды. Жеңімпаздар ақшалай сыйлықтар және дипломдармен марапатталды. Айнұр Шалғынбай, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық спортшы Эльмира Сыздықова Токиода өтетін олимпиадаға жолдама алды. Жерлесіміз Астанада өткен әлемдік чемпионатта 5-ші орынды қанағат тұтқан. Ал олимпиадаға лицензия алу үшін ең үздік балуандардың ішінен кем дегенде 5-ші орынды елену тиіс болатын. Эльмира Сыздықова 42-тің 19-ында Астанадағы чемпионатта неміс спортшысы Алина Фоккенмен бозгілемде белдескен. Алайда бұл жолы жерлесіміз жеңісті қолдан беріп қойды. Дегенмен осынау жарысты 5-ші орынға лігіп 2020 жылы өтетін Токио олимпиадасына жолдама алды. Сейчас такие квалификационные правила, что... Қазір квалификациялық ереже бойынша лицензияға таласушылар арасында 1-ші және 5-ші орын аралығын иеленгендер олимпиада ойындарына жолдама алады. Бұл жарыстағы ең басты мақсатымыз лицензия алу болған. Оны иелендік. Спорт басқармасы ұйымдастырған баспасөз конференциясында соңғы ірі жарыстарға қатысушылар мен жаттықтырушылар марапатталды. Онда Елмира қатыса алмады. Жаттықтырушысының айтуынша, үлкен жарыс алдындағы үнемі дайындықтан кейін спортшы жерлесіміз қазір демалып жатыр. Сонымен қатар өткен жарыстардағы сәтсіздіктер жайында да баяндап берді. Проиграла чисто, так скажем, тактически.
тактикалық тұрғыда көп жұмыс істемегендіктен қарсыластарынан жеңілді. Тұрмыстық мәселелерге көбірек көңіл бөліп, біраз босансып қалды. Олимпиадаға қатысу үшін бос келемде белдесетін салмағын да ауыстырды. Соның бәрі әсер еткен болар. Еркін күрестен әйелдер арасындағы Рио олимпиадасының қола жүлдегері Сыздықова Бразилияда 69 килограмм салмақта күрескен, ал алдағы олимпиадада 76 килограммда додаға түспек. Емалыстан шыққан соң спортшы жерлесіміз қызу дайындыққа кіріспек. Токиодағы олимпиада 2020 жылы шілденің 24-інде басталады. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Тастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Сарарқа хоккей клубы өз айдынында өткен кезекті матчта женіске жетті. Бұл жолы қарағандылық хоккейшілер Воронеждік Буран командасымен кездесіп, оларды қарсыласуға да шамасын келтірмеді. Есеп 4-0. Қарағандылықтар ойынның бастапқы минутынан бастап шабуылға көшті. Бұл жолы жерлестеріміз қолайлы сәттерді тиімді пайдаланды. Алғашқы голды Сарырқа ойыншысы Иван Воробьев салды. Одан кейін көп кешіктерме қарағандылық Александр Панков екінші шайбаны қарсыластар қақпасына енгізді. Бірінші кезеңнің қорытындысы бойынша есеп 2-0. Екінші кезеңде де алаң иелері шабуылды жалғастырды. Алайда соңғы сәтке дейін есеп өзгерген жоқ. Тек екінші кезеңнің соңғы минуттарында қорғаушы Марк Лыпкан Буран қақпасына үшінші шайбан салды. Ал үшінші кезеңде Эдгар Сиксна соңғы гол салып, воронеждіктердің қарсыласуына мүлдем мұршасын да келтірмеді. Ойын 4-0 есебімен аяқталды. Еще один неплохой матч провели в плане. Бүгін тағы бір жоспарлы жақсы матч қызықты ойын өткізіп, жігіттер тапсырмаларды дұрыс орындады деп ойлаймын. Егерде екінші кезеңнің соңғы 5-6 минуттарын есепке алмасақ, біз қарсыластарға мүмкіндік бергенде қақпашыларға төтеп беріп, ойыншылардың қателігін ақтап алды. Дегенмен үшінші кезеңде тамаша өте тәртіпті ойнады. Біз ойыншыларымыздың өздерін дамытып келе жатқанын көріп отырмыз. Ал ең бастысы тоқтап қалмай, әрі қарай жұмыс істегенін қалаймын. Айта кетсек, Сарырқа қақпашысы Эдуард Рейзвих екінші матчта қарсыластардың ұтымды шабуылына қарсы төтеп берген болатын. Сарырқалықтардың өз айдынындағы ойыны алдағы уақытта да жалғасады. 27 қыркүйекте қарағандылықтар өз қаласының атына сай Тамбов хоккей клубымен кездеседі. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі күнге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Бірінші Қарағанды қосулы болсын. Келесі эфирде жүздескенше.